пациентке өкпенің аускультациясын жасаймыз қазір. Бұл кезде өкпенің аускультация жасаған кезде өкпенің негізгі және де осы қосымша дыбыс тондарын есту арқылы осы жалпы тексеріс жүргіземіз. Оны осы фонендоскоп аппараты арқылы жүргіземіз. Ең біріншіден осы өкпеден осы пациентті үстінің киімін шешуді өтінеміз, кеудесін. Содан кейін осы бастаймыз. Ең бірінші осы бастаған кезде өкпенің ұшы бұл бұғана үсті аралықта болады. Бұғана үсті аралығын кезек-кезек тыңдау арқылы жүргіземіз. Бір жерде тыңдаған кезде оны 2-3 мәртеден осы тыңдау арқылы жүргізіледі. Бұл жерде бұғана үсті аралық, одан кейін бұғана асты аралығы. Бірінші қабырға аралықта болады бұл жер. Екінші қабырға аралық. Үшінші қабырға аралық. Төртінші қабырға аралық осы толтық асты сызығы арқылы жүргізіледі. Бұл жерде және пациентті артқа бұрылуын өтінеміз. Жауырын үсті аралығы. Бұл жерде өкпенің ұшы бойы жауын ортаңғы жауын аралық. Жауырын асты аралық. Пациенттің осы қолын айқастыра ұстауын өтінеміз. Жауырын ұшы аралығын асты. Бұл жерде осы пациенттің осы жалпы өкпесінің қосымша дыбыстары жоқ, барлығы денсаулығы жақсы, осы өкпесінің тыныс алуы жақсы деп есептеледі.